қазір қолда қалап түсе қойған жоқ қолдан. Себебі бүгінгі таңның сұрақтары, бүгінгі күннің жағдайлары, ақын болғасын, қалам ұстағасын маза бермейді. Тоқсан апырмай Қонаевты бір күнді алып ұстады Горбачев. Қонаевпен сөйлескісі келмей желкесін беріп тұр. Қазақстан даласына біраз еңбек етіп келе жатқан бір ұлтымыздың бір азаматы Қонаев. Өзі бір парасатты адам еді. Соны сөйтіп жатыр. Орнына Колбин келді. Міне сол кезде дүрілтіп студенттер көтерілді. Бұл менің түсінігімде қазақтың ұлттық намыс қозғалысының соңы. Ол кездің студенттері өте мәдениетті, кешегі қаңтар қырғынындай олар ешнәрсені сындырған жоқ, білдірген жоқ. Өздері үсіп, тоңып, тек қана ұлттың еркіндігін сұрап, мөлдіреп тұрды. Олардың қолдарында тас та болған жоқ, қару да болған жоқ, пышақ та болған жоқ. Мөлдіреген студент балаларымыз тұрды. Ал алдыңғы шепте қыздар тұрды, қазақ қызы тұрды. Өйткені қазақ қызы ол кезде Әлия, Мәншу, Қиуаз деген есімдермен тәрбиеленеді. Ел қолғайтын батыр қызы бар қазақ ұлтының сонау тұмаршадан басталған Дамиристен. Сондай ұлттың анасы болған сонау домалақ ана сияқты, Нұрила сияқты, Бопай сияқты. Сондайларды біз әдебиеттен оқып өскен ұрпақ өзін сол 90-да көрсетті. Қыздар тұрды, ұлдар тұрды және тап-таза ниетпен тұрды олар. Ешкіммен төбелесеміз, ешкімді бүлдіреміз, ешкім кештен. Тек қана ұлтының еркіндігін сұрап шықты. Біз ешкімнен кем емес ұлт едік қой, бізді өзіміздің ұлт өкілі басқарсын деп шықты. Солай жиналып атыр дедік. Мен ол кезде жазушылар одағында кейде жұмысқа кеп жүретін едім. Аяқ астынан осындай болды. Содан ойбай алаңда жиналып жатыр. Бірінші күні шыдай алмай көзбен көруге бардым. Бір кезде балалар қайтыңдар, мұнда тұрмаңдар, тоңып қаласыңдар, қазір сіздерді күшпен алып кетуі мүмкін, үйлеріңе қайта қойыңдар, жатақханаға барыңдар, бәрін сөйлесеміз деп елемес деген прокурор сөйлеп тұр екен. Бірақ оған біреулер мынадай қар домалақтап лақтырды. Сіз бізді алдамаңыз, алдарқатпаңыз, біз шындықты өзіміз құлағымыз бен естейміз, біз қазақ елін қазақ басқарғанын қалаймыз деп айқайлады. Мен оны көрдім, ол кезде алаң жай жиналып атқан жастар, жай келіп кетіп атқандар. Содан бір кезде Роза Бағланова деген әнші апамыз келді. Айналайындар, үйге қайтыңдар, тоңып қалдыңдар сендер. Мен сендерге жаным ашып келдім, айналайындар. Үлкен ағаларың шешеді ғой, сендер жас балалар. Үйге қайтыңдар, босқа тоңбаңдар. Деп бір мейірімді сөз бастап еді, содан балалар шу өте қалды. Апа, менің Қазақстанымды бастаңызшы, деді. Содан кәдімгі бүгінгі гимніміз болған жаңағы Шәмші Қалдаяқов пен Жұмекеннің жазған «Алтын күн аспаны, алтын дән даласы» деген әнді Роза Бағланова бастап, балалар шырқап, сол алаңда тұрды. Бұл алғашқы күні. Түн ұйқымыз жоқ, алаңбыз. Екінші күні әскерлер келе бастады. Әскерлер болғанда жаңағы жиналған ылғи қазақ баласына ылғи орыс солдаты, орыс милициясы келді. Міне,
ұлтты ұлтқа айдап салу сол жерде басталды. Бір топ жастардың студент жазушылар одағының алдына келіп шыңғырғаны құлағымда. Ол жасаға қайдасыз деп. Сол кезде жаңағы бас көрсететін, жол көрсететін адам іздеді. Ұлдар мен қыздар үстерінде куртка студенттің аяқтарында жеңіл. Біреуде кета, кроссовка, ол кезде бар ма жоқ па кроссовка, немесе бір жұқа бәтеңкелер студент кетін сол кездің. Суық өтті аяқтарынан. Желтоқсан айы. Ой, содан келесі күні хабар болды, мектептен балаларын жинаңдар. Жаңағы топқа кіргізіп-кіргізіп жастарды қоршай бастады әскер. Біреулер айтты, жоғары жақтан ататын қарулар әкеліп қойып атыр деді. Келесі күні барып едім, көтеріле алмадым. Тұңғышбай, Жаманқұлов, тағы бір таныстар, Әзербайжан Мәмбетов деген режиссер, тағы бір журналист қыздар мен танайтын Ұлдай Бадылаева деген марқұм боп кетті, таяқты жеді соғыздар. Солар қазіргі Назарбаев, Сәтбаев бұрышынан, Назарбаев, Абай көшесінің бұрышынан кездесіп, сәлемдесіп, не болып жатыр, не болып жатыр, бәріміздің жүрегіміз үрейлі. Содан менің жолдасым, студенттеріңіз деп жүрген, ол кезде энергетика институтында мұғалім еді. Мен өзім студенттерімді іздеуге келдім, сен кері қайт, мектептен балаларды ал, үйге қайт деді маған. Оларға не айтып атқанын білмеймін, әр студенттерің жинаңдар деп тапсырма берілген екен. Ал сол кездегі энергетическийден өлген Спатаев, жаңағы солардың студент еді. Сөйтіп мен жаңағы үлкен топтың ішінен шетке шығып қалдым, себебі мектепте балалар бар еді, мектепке бардым жүгіріп. Балаларды алып кетіңдер деп жатыр мектеп деген хабар естідік. Ол кезде мынадай ұялы телефон да жоқ, әйтеуір хабар жетіп жатады. Сонымен жүгіріп мектепке барып, бір таксиді ұстап алып, жаңағы 12-ші қазақ мектебінде оқытамыз баламызды өзімізше. Патриоттығымыз ұстап, ана тілін білсін деп, жалғыз мектеп. Содан такси ұстадым, такси орыс ұлтының өкілі екен маған теріс қарап отырды. Жаңадай жүріп жатыр ғой, орысты қабылдамай жатыр, қазақтар оңбаған, қазақтар тентекті көрсетіп жатыр, сондай үгіт сөз жүріп жатыр. Сөйтіп жаңағы теріс қарап отырып, екеуміз екі баланы үйге келіп, үйді күтіп отырдым. Қалалық телефоннан басқа хабар жоқ, бірақ қалалық телефон келесі күні үзілді. Біз ешбір қалаға қалалық телефон арқылы шыға алған жоқпыз. Қалалармен байланыс үзді, ол кезде интернет деген жоқ, тек қана үйдегі телефон қойып, мынадай дырылдатып сөйлесетін. Ешкіммен сөйлесе алған жоқпыз. Сөйтіп, одан кейін жаңағыдай ұру соғу балаларды басталды. Бұның бәрін зерттеген журналистер болды ғой. Қайым Мұнар Тәбейіп әр үйге барып жинады. Қадыр Мырзалиев шақанып әлгі тексеру комиссиясында мүше болды. Бірақ Қадыр ағаммен көрістірдім, айтты ғой. Мүмкін емес шындықтың шетін ашу, мүмкін емес бұны дәлелдеу. Шаршадық, қойдық деді марқұм. Міне, одан кейін балалар таяқ жеді. Олар бірақ іштеңе білдірген жоқ, тек жылыну үшін бір ғана машинаны бензинін жағып өртеп, соған жылынды, бірақ оған да жылынған жоқ. Ал жоғалған өлген балалардың ата-анасынан қолхат алды. Менің ол балам больницте қайтыс болды. Менің ол қызым туғаннан ауырулы еді, денсаулығы нашар еді. Желтоқсаннан өлген жоқ, ол өзі ажалынан өлді деп. Қазір ол ата-аналар бұл өмірде жоқ, қолхат алды. Сөйтіп, желтоқсан үшін құрбан болғандардың санын да азайтты, бәрін да азайтты, жапты. Қан төгілген алаңды қазір ойын сайран алаңы жасады.
ешқандай мән бермей өтіп кететін бір ескерткіш тұр. Машина да тоқтамайды оған, оны шашқан барып көл шоғында қоймайды. Сөйтіп жастардың соңғы ерлігі желтоқсан, мінекей айтылмай келе жатыр. Мен желтоқсанға қатысқан қалай жаяу барған, Оралға қалай тірі қалған екі жігітті білемін. Маған жолықты. Бірақ мен оларды да дәлелдей алмадым, жұмысқа орнықтыра алмадым. Біреусі барып, айтуыр шешестір өтірет, төлқұжатын жөндеді, міне, азар деп, бәлен жылдан кейін. Үйленіп болғасын жөндеді төлқұжат, төлқұжат жоғалған ғой. Қазір ол әлі күнгі қалаға келуге қорқат, бір орманның шетінде мал бағып күн көреді. Енді біреусі жаңағы оқудан шығарылды, әлі күнгі қазір пенсияға шықты, жұмыс таппай, ешкім алмай, бұл желтоқсаншы, бұл желтоқсаншы. Осындай екеуі де жүр, біреуінің аты Қайыржан, Құсайынып біреуі Шоқан маған келіп тұрады. Бірақ мен көмектесе де алған жоқпын, дәлелде де алған жоқпын, тек біреусінің анасын, бәрін көршісін куәгер қылып, әлгі куәлігін, туған күнгі документін алып бердім. Басқа олар әлі тірі. Енді басқаларды білемін, қыздарды, журналист қыздарды. Ибадуллаева сол кезде телевидение істеді. Басы жарылды, іші жарылды. Содан бала көрмеді, бала сұрап алды. Ол өмірден өтіп кетті 4 жыл бұрын. Олар бірақ шындықты айта алған жоқ. Ешқандай шындығы өткен жоқ олардың. Ешқандай шындығы айтылған жоқ желтоқсан жайлы әлі күнгі сол қалпында. Ал 31 күні 86 жылдың тура 31 күні түсте бізге хабарлады. Колбин келеді. Қағазға қол қойыңдар, қатысатындар. Ертең мен қатыстым деп айтатын боласыңдар. Қағазға қол қойдық, батыл кезіміз ғой, а кейбір жазушылар қойылған барған жоқ. Содан бәлен жазушыдан осы 90 әлі 100 жазушы кірдік, әлесім бе, ішінде бармын. Соғысқа қатысқан Қалмұқан Исабаев бар, соғысқа қатысқан Тоқаш Бердияров бар, қазір олар жоқ қой. Соларды алдымызға салып, қазіргі жазушылар одағының конференция залына кірдік. Ішімізде үрей, не болғанын білмейміз, екі апта өтті Колбиннің отырғанына. Студенттер оқудан шығып жатыр, бәрі қамалып қалған, қайсы тірі, қайсы өлі білмейміз. Менің бір танитын маңғыстаулық 4 жыл далада оператор болып келіп, мұнай оқып жүрген бір ақ бекеш деген коммунист қызым бар еді. Жаңағы жайлы очерк жазамын бірдеңе деп жүр едім. Қазақтың қызы сонша мұнайды меңгеріп, сонша далада жаңағы үңгінің қасында жалаң аяқ, жалаң бас күнге келіп жүріп оқуға түсіп келіп Алматыда сол мұнайшы боламын деп жүр деген бір жаңағы кездесіп қалдым, өзі аты да Ақбикеш. Әлі тірі шығар. Сол соңғы курсынан 4 жыл жұмыс істеп келген коммунист қыз ғой енді соға қоғамның оқудан шықты. Бір кеште. Құрт мынаның көзін деген талай-талай ағалар мен әпкерлері сол кезде орталық комитетте отыр әлдір. Сөйтіп маңғыстаулық Ақбикеш кейін жолығайын деп едім. Айтпаңыз, сұрамаңыз деді. Оның не олай екенін, не көргенін мен білмеймін. Сөйлесе алмадым. Міне осылай бәрінен безіп кетті. Тірі қалғандар да безіп кетті желтоқсаншының. Өлгендері болса да, тек қана жаңағы Ырысқұлбековке сақталып қалған кадрдегі ескерткіш қойдық Қайратқа. Жаңағы еркек қозы құрбандық атам десең атыңдар деді ғой, рас сол Ырысқұлбеков болды өмірде. Міне осындайды көрдік, содан кірдік жазушылар қол қойып, бір кезде ол кезде жазушыларды басқаратын ол жас Колбинді қарсылап алды. Колбиннің қасында біреу келді. Кім екен қазір есімде жоқ. Закаш бекен, Камалиденов, Смайлов бекен. Қазір енді сол ана үрейден есімде қалмапты. Бірақ Жұбан Молдағалиевтің шығып сөйлегені енді ол ұмыту мүмкін емес.
бәрін таныстырып болғаннан кейін Олжас қолбен сөйледі. Мен қазақша үйренем деді. Мен тапсырма мен келдім деді. Мен қазақ халқын сыйлаймын. Енді барлық жақсы сөзді айтып отыр. Міне ертең жаңа жылғы сәлемді жазушылар арқылы жолдаймын деді. Ол кезде жазушының ықпалы мықты. Жазушы айтқанға халық қатты сенеді. Ол кезде жазушы деген халықтың кәдімгі бір жұлдызы сияқты сондай биік болды. Жазушының өзін де жаңағы көзін де сыйлайтын Мүсірепов, Мұстафин, Ақтанов жаңағы сияқты Бауыржан, жаңағы өзіміздің Батыр Бауыржан, Момышұлы сияқтылардың алдынан ешбір басшы, ешбір әлгі хатшы, ешбір әкім, хакім кесіп өтпейтін жаңағы ақын келатыр десе солай халық сонда еді. Өйткені әдебиетті оқитын еді. Содан кездесу басталды. Отырмыз жаңағы. Алаң анау қанға бөкті. Не тыңдаймыз, кімін айтады білмейміз. Содан Колбин сөзінен кейін сөз Жұбан Молдағалиевқа берілді. Жұбан Молдағалиев ол кезде ССР одағының депутаты. Қызыл жұлдызда жалау таған. ССР мемсыйлығының лауреаты. Сөйтіп Жұбан ақын сөзге шықты. Бір ғана кішкентай бір бет қағаз дірілдеп тұрды қолында. Соған анда-санда қарап қағазды сөйледі. Ол кісі қазақша акцентпен сөйлейді. Дорогой товарищ, товарищ. Солай бастады енді. Орыс тілі ғой, ол кезде қазақ тілі жоқ. Содан соның айтқаны менің кеудемде тек қана сол жазылып қалды да. Мен кейін жаңағы өлең етіп түсірдім ағаның сөзін. Тура соны айтты. Өкінішке орай Жұбан сөйтіп айтып еді деп кейін ешкім айтқан жоқ неге екен. Неге біздің қазақ бір-бірін қолдап, бір-бірін осылай? Жаңағы жүз жазушының ешқайсысы Жұбан сөйтіп айтты деп қайталаған жоқ. Әлде қорықты ма, әлде айтқызбады ма? Одан кейін әлде қазақ қызғана ма бірін-бірі? Келесі күні газеттер Жұбан сөйледі деп жазды, бірақ Жұбанның сөзіне жаңа түзетулер енгізіліп асылды. Ал менің көкейімде қалған менің өлеңімдегі Жұбанның сөзі. 1986 ызғарлы күн. Мұз бен қар жалжығандай құздан бүгін өттің де астаған кестен. Ойда жоқта артыңа ұмытылмассыз қалдырдың. Айтамыз. Аңыз етіп ол күндерді батыл деп мадақтаймыз жөн білгенді. Жаңа жылдық халыққа сәлем жолдап жазушылар үйіне Колбин келді. Біреулер бастық көрсе қуанатын, біреулер жалпылдап жүр сұрап атын. Бір кезде жазушылар мінбесіне барады көтеріліп Жұбан ақын. Қазақша акцент толқыған қатал үнмен, замандаспыз деді оған қатар жүрген, желтоқсанның көргенше 16-сын, бір күн бұрын батсам шыбатар күнмен. Яғни должен был жить до 16 декабря, я должен быть, должен был днем раньше умереть. Міне. Жұбан сөз. Я не должен был жить. Қорғаған біз жаудан совет елін. Әлі күнгі отандан етемін. Мен қазақпын деп едім. Біліп тұрып шовинизм дегеннің бар екенін деп. Мы с вами защищали эту родину. И не для этого, дорогой. Колбин деді. Жұбан қарап тұр. Бетіне. Ұрпағыма халім бар, не дер енді. Қорладыңдар бұл қазақ деген елді. Қыздарымды сүйретіп бұрымынан ит таласын дедім бе немеремді. Дорогой,
Друг, разве мы для этого с вами воевали? Что твои дети били моих внуков, таскали дочерей за косу? Разве для этого мы с вами воевали? Скажи, пожалуйста, дед. Колбин қып-қызыл болды. Мәскеуден келген бірінші адамға өйтіп сөйлеу біздің санамызда болған жоқ. Мына үйдегі кішкентай бастыққа айтып сөйлеуді көрген жоқпыз біз. Тек алдында құрақ ұшып сөйлегенді көрдік. Жазып бергенді оқығанды көрдік біз. Жұбан жаздырған қағазды үйге тұстап кеткен әйел айтты, жұртты да лақтырып кетті таңертең дейді. Сен былай сөйлейсің деп орталық комитет айтқан. Біздің балалар тентек болды, кешірім сұра. Қазақ халқының атынан жаңағы жұлдызыңды тағып барып кешірім сұра ол орыс халқынан деген Жұбанға. Қыздарымды сүйретіп бұрымынан ит таласын дедім бе немеремді. Ақынша айтсам ұл елдің бұл мазағын, менің далам көтерді күл азабын, таң жерімді игерген. Бауырларың тракторге қақтырды қырғазағын. Кешіш емес пе соны да халқым менің. Берді емес пе билігін, алтын, кенін. Алғаш тұрсың замандас, дәмін татып түсінбейсің, бірақ та салтын елдің. Бір еместей өзіңмен жолым бүгін. Мен айтпасам паш етер сорымдығым. 70 жылдай құрбым-ау келдіңдер ғой пайдаланып қазақтың момындығын. Моя республика была лабораторией дружбы народов. Тракторами давили, это мы закрыли, что еще хотите от моего народа, мы все вам простили, дед. Желаем, деп тұрт жұбан со жерде. Қолындағы қағаз дірдірет. Жұбан тұрт, қағыз қайып. Залда үн жоқ. Кешті емес пе бәрінде халқым менің, бірді емес пе байлығын алтын кенін, алғаш тұрсың заманда ас дәмін татып түсінбейсің, бірақ та салтын елдің. Бір еместей өзіңмен жолым бүгін, мен айтпасам паш етер сорымдығым, 70 жылдай құрбым-ау келдіңдер ғой пайдаланып қазақтың момындығын деді. Тілден, діннен айрылды елім далам. Кеш алаңда сабаған сенің тегін. Алтаяқ жегендер менің балам. Ақын жүрек тартып тұр содан қайғы. Шыдамаймын айтпауға жарам жайлы кешірмен замандас. Мына жолы ақын сізбен пікірлес бола алмайды. Не могу быть вашим сторонником этот раз. Я поэт, я служу своему народу. Осылай сөйле жұбан. Үмітпен кеп тұтанып, қабағында бір намыстың от ойнап жанарында, ел алдында арқадан жүгі түсіп ақын тұрды, тазарып ар алдында. Кетті залды ақынның өртеп демі әлесімде біреулер селтетпеді қатып қалдық қой. 37 қуғынын көрген сорлы құл соғудан сескеніп жер тепкені. Біз арқамыздан құмырсқа жүгіргенде отырдық, білмейміз не істеуге. Себеп ешкім қол соқпайды. Қол соққанды бірінші алып кете ме деп қорқады ғой деймін. Кім қол соқты деп ертең тексереді деп қорқады ғой деймін. Ешкім қол соқпайды. Қатып қалды ғана сөзден кейін. Артымызда екі қатар күзетіп солдат және шарып тұрды. Осылай. Есік жақта. Біреулер қатысқанына қорқып, үрейленіп, әжетқанаға тұрақтығылып қалды. Біреулер кабинеттерге тығылып қалды. Жазушылардың өзі жаңағы тыңдауға келіп қорықты, тыңдап шыққасында тығылып қалды. Мен соның куәсімін. Міне содан
денеміз дір-дір, жүрегіміз дір-дір, не болған білмейміз, аяғымыз дір-дір. Жаңағы тек қана осы жертептік, жертептік кім бастаған білмеймін, дір-дір жертептік қол соққан жоқпыз. Сөйтіп жаңағы жүздеген қол қойған жазушылар түсіріп алады ғой деп. Жаңағы қолымызды соқпай, көрінбей, қорқып жаңағын тыңдап шықтық. Сөйткен Жұбан ақын бір жыл үйінде жатты. Ешқайда шықпады. Бір жыл. Ешқайда сөйлеген жоқ, ешқайда араласқан жоқ, ешқайда барған жоқ. Міне, мен оның куәсімін, себебі Алматыда тұрдым. Софья апаймен сөйлесіп тұрдым, анамыздай көретін, әкемдей көретін, себебі менің әкем де соғыстың жауынгері жаралы. Ертөрді Жұбан Сағынғали дегендер сол әкемнің орнында көретінмін, соғысқа бірге қатысты ғой деп. Оның үстіне өздерінде бір рух болатын, адамгершілік рух, тазалық рух. Ешкімге жалпылдамайтын, ешкімге бір жағынбайтын, ұлты жайлы айтатын, сол енді мен қазақпын, мың өліп, мың тірілдім деп сол кезде жазуда ерлік еді. Енді сол Жұбанға қаһармандық әлі берілмейді. Соған қарағанда ұзақ жыл біз әлі сол жаутаңдаумен, ұзақ жыл біз әлі сол өзіміздің ерлігімізді айта алмаумен келе жатқан сияқтымыз. Ал ол келер өскелең ұрпақ алдында, қазақ даласының ертеңгі егерлер алдында қиянат сияқты маған. Кім тәрбиелейді оларды өжеттікке? Кім тәрбиелейді отан сүйуге? Ал отан сүйу тек әлгі жиналыста келіп айтқан екі сөзбен берілмейді. Ол үшін жаңағы жырларды жаттату керек. Мен қазақпын деген. Мың өліп мың тірілдім. Жаңағы мың өліп мың тірілген тарихын оқыту керек ұрпаққа. Неге мың тірілді сені? Жаңағы. Неге сен, сенің ұрпағың сонша өз туған даласында, ата бабадан саған сыйға алған өз туған мекенінде жаңағы осы ғасырға дейін жарымай жүру керек, осы ғасырға дейін мен қазақпын деп айта алмай жүру керек, осы ғасырға дейін өз тарихын білмеу керек. Неге? Ендіше егемендік алғалы 30 жыл соған қызмет істеу керек еді ғой. Ал біз ғалымдар академиясын жауып тастадық. Қай ғалым айтады бұны? Біз аяулы ұстаздарымызды жалақысыз қалдырдық. Неге? Біз егемендік алғанда медбикесі жоқ түріктердің медицинасы қазір әне бүтін қазақтың жүрегіне ота жасап көмектесіп атыр, көрдің ба? Бізге де келіп түрік клиникасы емдеп атыр. Ал біз медицинаны олардан ол кезде бұрын біліп едік. Сөйткен дәрігерлерімізді тағы да тентіретіп жібердік. Жалақсыз. А бізге керегі ұстаз, дәрігер. Сосын елді сүйетін ұрпақ. Сосын барып экономика, басқа-басқа седі ғой. Ұлттың әдебиеті шашылып қалды. Кітап оқуды қойдық. Білім кітапта деп еді ғой Абай. Ал кітап оқымайды ғой қазір. Оның үстіне сол азғантай санаулы ұрпағын жан жаққа тартып жатыр ғой. Бірін тілден былай әкетіп жатыр. Ағылшынға туғаннан. Бірін жаңағы діннің түрі саласына, бұның бәрі ұлтқа жасалып жатқан жауыздық дер едім. Ал біз ерлікті айтуымыз керек. Міне сол желтоқсанда ұлт оянды. Желтоқсандағы жастар өзінің жастық шағын бәрін құрбан қылып, ұлтына үлкен бір жол тастап кетіп еді. Ал біз оны айтпаймыз да, көрсетпейміз де, ештеңе ол жайлы тіпті шығармаймыз да. Жаңағы
суретке түсіп қалған 90-шы балалардың бәрін оқудан шығарып құрттық, жұмыстан шығарып құрттық. Ол біздің көз алдымызда өтті. 90-да балалар жоғалғандардың қазір ата-аналары да жоқ. Жаңағы қайымынар тәбейіп жиған деректердің білмеймен қанша дәрежеде. Ал Мұхтар Шаханов шаршады, Қадыр Мырзалиев іштеңе ашалмады, шаршады қойдық деді, сөйтіп, біздің 90 жастардың соңғы рух көтерген, ұлттық рухты жоқтаған қозғалысы тарихтың сахнасынан түсіп қалды. Ал ол ұмытылмау керек сияқты.